Құнанбайұлы, Күз. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тоңғаны ма, тойғаны ма, жылқы ойнап бие қашқан тай жарыстан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағы ағаш. Абай Құнанбаев, жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ержеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы, қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төскелдедім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенде теріс көрмедім. Абай, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіне сен, өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштіктен әуре етпе, құмарпаз боп мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап сағым қуған бойына етпе. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме, қызық келсе қызықпа, оңғаққа ерме. Жүрегіне сүңгіде, түбін көзде, сонан тапқан ас шын асыл тастай өрме. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазаңдалды. Борандай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидеммен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы құруына аз-ақ қалды.